қан жерден бері не тұрғам, ең алғаш бұда түрленем дауыз тұрып 25 кетін ұлғанда. Ең алғашын мен загрампасты дала салдым, жән сүйеде отырған күті. Асам алатынайын деп не тұрғындыра, ең алғаш апарым қазылық болады деп не тұрғам. Сөп біләліға жұмысқа тұрдым, сүйеде бір ата бар еді. Ең қайбірімдары орады да ұмыраға барым деп, бірақ керемет болды. Оны етіп армандап, жолда барам, жолда барам деп. Екі жылда не тұрған, бірақ Алланың рахымы шығар, одан ерте нәсіп етті, баршаңызға нәсіп еттім. Бар сөйлеу барда оған лайық болу бар ғой, баршамызға оған лайық болу нәсіп еттім. Адам болып келіп, өмір сүру барда адам болып жүруді үлкен бір мәселе ғой, бәрінше адам болып өмір сүруді бір бірімізге жақсылық жасауды. Алла разы болсын. Міне, алмас шетелге шығатын паспорттан фокусының өзі алмасының өзінен де естіген едім. Расында да негізгі ниеті сол болған екен. Жаңа жеке куәлік уақытысы келіп ауыстырады да, содан соң қажылыққа нәсіп болып қалар деп. Енді міне қанша уақыттан бері нәсіп болған екен. Бұдан бізге ғибрат не құрметті? Біз жамағат, біз пендеміз ғой. Алла тағаладан сұраған нәрсенің тез болуын қалаймыз біз. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде ұстаз қалай айтады? Аса ан тухиббу шейан фа хуа шаррун лакум ва аса ан такраху шейан фа хуа хайрун лакум. Садақаллаху алейкум. Сіздер бір нәрсені жақсы көріп тұрасыздар, бірақ олар бұл нәрсе сіздер үшін бәлкім қайырлы болмауы мүмкін. Ал бір нәрсені ұнатпай тұрасыз, бір нәрсенің кешігуін ұнамай тұрады сізге, мысалға бір баспана сұрайсыз, бір кәсіптің дөңгелеп кетуін сұрайсыз, ол нәрсе кешігіп келуі мүмкін. Ол кешігіп келуі біз пендеміз ғой, жаңағыда жақтырмай тұрамыз. Осы кешігуі сіз үшін қайырлы деп айтады. Сондықтан біз білмейміз, истихараның болуы да содан. Алла Тағаланың қайырлысы нәсіп етті. Мысалға бір осы мен ұстаздарымнан сұраушы едім, мен көп түсінбейтінмін. Сізге дүниеде бір отбасында перзент дүниеге келсе, бала болсын ба, қыз болсын ба дейміз ғой бәріміз мысалы. Сонда ұстаздарымыз қайырлысын нәсіп етсінші дейді. Соны кейін түсінігіміз ғой біз. Ол перзенттің қайырлысы болғаны біз үшін ең қымбат соғы деп. Мына кәсіп, мына жұмыс, осы сапа Раббым мен үшін қайырлы болса нәсіп ет, мен үшін қайырлы болмаса Раббым алла бетін аулақ қыл деп біз Расулулла алейхиссалату уассалам бізге үйретті. Сондықтан соның қайырлысын кейде кенде болғаннан кейін осы дүниенің ләззатына тез қол жеткізсек деп ойлаймыз. Бірақ осы жерде иманымыз бен тақуалығымыз бізге үлкен күш қуат береді, сабырлықты үйретеді, күтуді үйретеді. Барлық нәрсе оңай болмайтындығы, жәннатқа кірудің де оңай болмайтындығы, ол үшін өмір сүру керектігін, ол өмір сүрген кезде шайтан адамды, пендені азғыратындығы, міне осының бәрін есепке алатын болса, пенде шын мәнінде үлкен бір сынақтан өтеді. Осыдан өткеннен кейін барып салих пенделердің қатарына қосылады. Асығыстық жасап, менде неге бұл болмай жатыр, неге менде жоқ басқада бар, неге мынау жылда умраға барады, неге қажылыққа барады, айына үш рет барып келеді екен деп. Жоқ, альхамдулилля 12 мүшеміз сау, әйтеуір жүрегімізде иманымыз бар, осы кісілермен қатар жамағатқа келіп жатырмыз. Альхамдулилля, бұдан артық нәрсе жоқ негізінде. Ал жаңағы осы дүниенің ләззатын асқыратын нәрсе ол шайтанның уәсуәсасы. Міне сондықтан осы алмас бауырымыздың әңгімесінен қандай ғибрат аламыз? Екі жыл күткен екен, екі жылдан астам уақыт. Міне альхамдулилля нәсіп қайырлысы осы түсініп мән жағдайына бар. Кез келген адамға да біз біле алмаймыз, Алланың қалауы қалай және кімге нәсіп болатынын біз біле алмаймыз. Біз себебі жоқтан бар қылушы Алла Тағала, нәсіп ететін де Алла Тағала. Біз тәуекел етуіміз керек. Мысалға естеріңізде болса, осы тәуекел турасында уағыз айтқан кезде, сол уағызға дайындалған кезде біз ойлаймыз ғой, тәуекел қылсақ пенде бұл жерде де жаңылса. Себебін жасасаң
ол міндетті түрде болу керек деп күтеміз ғой біз. Мысалға, себебін бәрін жасадым. Үйтті, неге болмайатыр ұстаз деп келеді. Сонда осы тәуекел уағызына дайындалған кезде ұстаздар, ғалымдар біткен екен. Негізгі себеп тәуекелдің, Алла Тағалаға тәуекел етудің, немесе бір нәрсеге қол жеткізудің негізгі себебі ол сенің барлық себептерін жасау емес екен, Алланың қалауы екен. Сен барлық себептерін жасап тұрсаң да, Алла Тағала оны қаламаса ол болмайды екен. Осыған да көну керек екен де. Мысалға, барлық нәрсені істейсің, жаңағыдай, бәрі дұрыс сияқты, неге болмайды? Алланың қалауы болмағаннан кейін ол болмайды. Осыған біз сену, осы нәрсені ұстану кез келген жағдайда. Міне, Алла қаласа осы кісі бар, біз үшін дұға етсе, Қағбаны көрген кезде көздеріне жас алып, бұл кісілердің қазір дұға жасайтын кісілер көп, тізім көп жазылады. Бұл кісілер анау да звондап жатыр қазір, мен үшін дұға қылшы, мынау да звондап жатыр, мына жердің өзі шыққаннан кейін бұл кісілерге айтады, мен дұға қылшы, ана Қағбаны бірінші көрген кезде зәмзәм ішіп жатқан кезде дейді. Міне, дұға. Бәлкім келешекте сіздер керемет жағдайға қол жеткізесіздер, осы кісілердің жасаған дұғасы да болуы мүмкін. Міне, көрдіңіздер ма? Сондықтан салих, мұсылман, мүмин, Аллаға шынайы тәуекел еткен адам тағдырымызда қандай да жағдай орын алмасын, Алла Тағалаға ризашылығымызды білдіру ғой. Дұға еткен кезде пайғамбарымыздың дұғаларын бір сан, Раббым, менің тағдырымды қалай шешіп, егер менің тағдырыма Раббым сенің қалауың ол нәрсені жоқ деп айтса, мен сенің бұл шешіміңе разымын, ризамын деп айтады мүминнің. Мысалға, осы іс мен үшін Раббым сен қайырлы емес деп шешсең, Раббым мен сенің шешіміңе, менің тағдырыма жазған барлық нәрсеге разымын деуді білдіре білу. Мұны құл деп осыны айтады. Расулулла алейхиссалату уассалам бізге осы нәрсені үйретеді иншалла. Алла Тағала разы болсын барлықтарыңызға. Бізде арамызда ұстаз отыр. Бір екі ауыз ұстазымыздың тілегін алайын. Ал, ұстаз, Хафиз Мұхаммед Қарид білесіз ғой. Алмас бауырымыз білесіз иншалла. Жаңа айтты, сапарға кетіп бара жатыр. Осы кісілерге бір жақсы бір тілегіңізді айтсаңыз, жол болсын деп, пайғамбарымыздың хадисін не істесін, бір екі ауыз сөзбен осы умрада қандай амал жасаса соны бір қысқаша айтып өтсеңіз иншалла. Ұстаздың аты Абдул Хафиз. Осында бұл кісі өмірінің барлығын ілімге арнаған. Бұл кісі кітап және кітапхана ия саянаға иншалла. Бұл кісінің білімі, мына имамдардың көбісі осы кісінің дәріс алады. Мархаба. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді, Хазрат Айша анамыздан риуаят болған. Айтқан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям саласа марат фи ғажаб ва фи зулқадр. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмірінде 3-4 қажылық жасаған өмірі қажылық. Ғажаб айында, зулқадр айында қажылық өмірі жасаған екен. Соның үшін біздің ханафи мазхабымызда умра қажылығы сүннет болып табылады. Енді бұл бауырларымызға Алла тағала насип етіп, оны қалай да ұстаз айтып өтті, қажылығы насип етіп отыр екен, иншалла Алла тағала қажылығы хажы мағфур, сайы мәшкур қылып Алла тағала тәрбиеге қабыл етсін. Инайя деген кітапта келеді, қажылықтың өзі фиқта қажылық, ибадаттар екіге бөлінеді.
ибадатын бәдәния, ибадатын малия дейді. Енді қажылы болса, сол қам ибадатын малия болар екен, қам ибадаты бәдәния болар екен. Сол біздің оқуатқан намаздарымыз тек ибадаты бәдәния. Беріп атқан закят бұл күттір болар, ибадат малия болар. Енді қажылық болса, екі өте жина болар екен. Ам ибадаты бәдәния, ам ибадаты малия. Сол қарш қылып, не қылып, қажылыққа барады. Біза ұлтман бұл жерде қажылық адамыз бар, қажылық барғандар бар, ол жерде қажылықтың өткерінгесі бар, машақатықта болады. Соның үшін біз жерде екі ибадат жиналар екен. Кейін сол Биная деген кітапта айтыпты ке, қажылықтың, мысал, бір тарапы, бір жағынан Алла Тағаланың бұйрығын, Алла Тағаланың әмірін орындау болса, екінші жақтан ол дұғайы ижабат болатын жер. Мысалы, қаншаның пайғамбарлар өткен болса, сол пайғамбарлардың, барлық пайғамбарлардың дұғасы сол Мәкке мүкәрәмәда қабыл болған екен. Қанша зәулиелер болса, сол барлығы сол жерге барып, дұға еткенде дұғалары қабыл болып, не болған екен. Сол жердің қай жерде болсын, қай жерде болмасын, барлық жерде пайғамбарлар өткен тарихты. Сол Алла Тағаланың әмірін жеткізген. Сол пайғамбарлар өзінің рисалат несімен орындап болғаннан кейін, сол өмірінің ақырында барып, Мәккеде құлшылық етіп, өмір сүріп өткен екен. Енді бұрында айтылатын нәрсе сол, ұстаз қазы айтып өтті, ол жер қажылыққа барғанда мен өзім 2014 жыл қажылықта болдым. Қазір бізді телефон фитнесі қатты қып кеткен. Суретке түсу, бір басқа жерге видео жіберу, интернет арқылы сол мынаны бізді басымызды айналдырып қойған. Негізі олай емес. Егер кім қажылыққа ниет етіп отырған болса, біріншіден телефонды тастап барған жақсы. Мысалы бір ай ешкім сағынып қалмайды ешкім. Бір ай мысалы сол жерге барып, не қылып, дұға жасайтын жер ол жер. Ол жерде мысалы сол кітаптарына келе, Кабатуллаға бір қарап, бір сағат, яғни бір 5 минутта, бір андай уақыт Кабатуллаға қарап тұру, 100 рәкат нәфіл намаз оқыған сауап жазылады дейді. Ол жерде мен мысалы өзім қажылықта болдым. Адамдар видеоға түсу, суретке түсу, Кабаны артық алып қалу, суретке түсу, жіберу, сөйлесу, соңынан өмір өтеді. Олай емес, ол жер қазір жоғарыда айтылған сияқты ибадаты бәдәния де бар ол жерде. Ол жерге барғаннан кейін біз қанша болса құлшылық жасауымыз керек. Мысалы ол жерде екі рәкат мысалы намаз, Алла Тағалаға бір сауап береді ғой, сол кезде 100 мың сауап береді. Мына жерде екі рәкат нәпіл оқыса мешітке кіріп, егер айтатын болса бір сауап береді деген болсақ, ол жерде 100 мың сауап береді. Соның үшін ол жерде құлшылық жасау керек. Мысалы мен кейбір кісілерді көрдім, кешіктен азанға дейін Құран оқып отырады. Жылымайды бір жерге. Дұға жасайды. Ол жер дұға жасап болатын жер. Мысалы зікір айтады. Нені Кабаны тауап етеді. Сөйтіп бүкіл өмір нені сағатты құлшылықтан өткізу керек. Мысалы мына бір ай дейміз, немесе 10 күн дейміз. 10 күн бір ай деген нәрсе мысалы аз уақыт адам үшін. Соның үшін бұл біріншіден қажы ағаларымызға біздің айтатын сөзіміз еді. Сол жерге барғанда бүкіл ибадат құлшылықтан машғұл болу керек. Екіншіден, иншалла біздің артымызға да болжасын. Ассаламу алейкум.